Кітап оқитын ұлтты қалай қалыптастырамыз? Бұл елдегі өзекті мәселеге айналып отыр. Тіпті жақында ғана Атырау өңірінде өткен үшінші ұлттық құрылтайда мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев ол үшін арнайы күн белгілеуді ұсынған еді. Қазір бұл жұмыстар қалай атқарылып жатыр екен? Ұлттық кітап күнін белгілеу туралы ұсынысты президентке қолдайтын жеткізген. Мамандар бұл процесі жылдамдату үшін жастарды кітап оқуға баулу керегін айтады. Кітапханашылар цифрлық технология дәуірінде кітапхана ісі жалпы бұл сала кенжелеп қалғанын жасырмады. Бір кездерде білесіздер кәдімгідей құлдырап кетті, әсіресе тоқырау заманда кәдімгідей кітапханалар азайып, кітап қоры азайды. Бірақ қазіргі кезде біздің мына мемлекет басшысынан бастап мынау зиялы өкілдерінің барлығының кітапхананы, кітапхана ісін, кітап туралы сондай керемет қолдаулары болып жатыр. Бірқатар депутат бұл салаға қатысты пікір білдірген. Олардың сөзінше кітапханашылардың мәртебесі балаларды кітап оқуға қызықтыру секілді процестер заң жобасы аясында шешімін табатын дүниелер. Бұл кітапхана керек. Біздің Ыбырай Алтынсарин атындағы облысы балалар кітапханасы бірден бір біздің облыстағы балаларға қызмет жасап жатқан кітапхана. 64 жылдық тарихымыз бар. 64 жылдан бері қарай біз балаларға қалтқысыз қызмет жасап жатырмыз. Бізде өте мынау оқырмандарымыз өте көп. Бізде барынша оқырмандар тарту үшін өте көп іс-шаралар өткіземіз. Кітапханашылардың өткізетін жиындары тіпті тұрғындардың жас ерекшелігіне қарай бөлініп отырады. Қазір кітапты насихаттау әлеуметтік желіде де қарқынды. Бук-блогерлер кітаптың мазмұнын жұмбақтай отырып, оқырманды дәл сол материалды алып оқуға қызықтырады. Лаура Сарман, Нүркен Жалбиев, Алмаз Данабекұлы, жаңалықтар.